Арайлы баткан таңга куә барша гаенга ассаламу алейкум. Эфирде жарқын таңның кепілі жаңа күн бағдарламасы. Әуезді әндер мен тыңдарманның жүрегінен орын тапқан танымал әнші Қанат Үмбетовтың жеке есеп беру кеші қашан өткізбек? Ауыл алысыңыз. Мен өзім негізі туған жерім Жетісайдан, Шымкенттен. Бірақ бала күнінен 96 жылдан беріп Астанаға көшіп кеттік әке шешемізбен. Сол Астанада оқыдым, жалпы өнерді мен Астанада бастадым. Сол мектеп табалдарында бастадым. Сол бірінші өзімнің жеке концертім сол Астанадан берсем ба деген өзімнің арманым бар. Халықтың сүйіспеншілігіне бөленіп жүрген Қанат Үмбетовтың сырлы сұхбатын бүгінгі таңғы кофе дарынан өткізіп алмаңыздар. Музыкалық хордың артықшылықтары неде? Еліміздің атын әлемге танытып жүрген хор мүшелері кімдер? Олардың дайындықтары қанша уақытқа созылады? Бұл сұрақтардың жауабын бүгінгі бағдарламадан біле аласыздар. Қайырлы таң, көзі қарақты көрермен. Соңғы жаңалықтармен ғылымға толы қарашаңырақ ұлттық кітапханадамыз. Бұл жерге ат басын бұрған себебіміз баспасөз беттеріне шолу жасағымыз келеді. Өйткені кезінде Ахмет Байтұрсыновтың өзі газет қазақтың құлағы, көзі һәм тілі демеп пе еді. Ендеше баспасөз беттерінде соңғы кездері не жарияланған екен? Бірге шолу жасайық. Қазақтың біртуар перзенті мемлекет және қоғам қайраткері Ұзақбай Құлымбетовке еліміздің қай өңірінен мемориалдық тақта ашылды. Туған халық үшін еңбек еткен дара тұлғаның елесінде мәңгі сақталу үшін ұйымдастырылған іс-шараға атсалысқан кімдер? Бұл жөнінде толығырақ бүгінгі бағдарламадан біле аласыздар. Деннің саулығын ойлаған жан әр таңда бізбен бірге таңғы жаттығу жасайды. Ендеше барлығымыз теледидарға жақындап, жаттықтырушылар көрсеткен қимылдарды бірге қайталайық. Қайырлы таң, достар, бүгін сіздермен мен Жадыра, Айғаным және Толғанай. Бүгінгі біздің жаттығуға арнайы степ платформа керек болады. Степ платформа болмаса, баспалдаққа барып жасайық. Ал бастаймыз, достар, оң аяқпен көтерілеміз. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Жақсы, ені дәл осылай сол аяқпен көтерілеміз. Ал кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жақсы. 6, 2, 1. Жақсы, орнымызда тұрамыз. Осымен бірінші жаттығу аяқталды. Енді екінші жаттығуға көшеміз. Оң аяғымызды қойып, қолымызды алдыға сол аяқты көтереміз. Жақсы, осылай 8 рет. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аяғымызды ауыстырамыз. Келесі аяқ көтереміз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ал енді үшінші жаттығуға көшеміз. Аяғымызды қоямыз артқа, түсеміз қасына. Ал кеттік. Қосып жасаймыз. Әр жаттығуды 4 реттен қайталаймыз. Дайынсыздар ма? Ал кеттік. Оң аяқтан бастаймыз. 1,
2, 3, соңғысы 4. Жақсы, енді аяғымызды ауыстырамыз. Сол аяқ, 2, 3, соңғы 4. Жақсы, оң аяғымызды дайындаймыз, сол аяғымызды көтереміз. 1, ауыстырамыз. 2, ауыстырамыз. 3, жақсы, 4. Диагональ, артқа көтереміз. 1, түсеміз. 2, 3, 4, ауысамыз. 1, 2, 3, 4. Осымен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Елімізді өзге мемлекеттерге танытып жүрген музыкалық ұжымдарды білеміз бе? Олардың шығармашылығында қандай жаңалықтар бар? Тілшіміздің бейне материалында. Құрылғанына 15 жыл болған Алатау музыкалық хоры дүниежүзін аралап, қазақ өнерін өркендетуге өз үлесін қосып жүрген ұжымдардың бірі. Талантты жастар қазіргі уақытта Еуропа елдерінде өтетін халықаралық байқауға тыңғылықты дайындық жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар, хордың дирижерлары өзара тәжірибе алмасу мақсатында Беларусия, Ресей және Францияның білікті мамандарын шақырып, шеберлік дәрістерін ұйымдастырады. Енді хорда бізде айтып кеткендей, жаңағы студенттеріміз 8.5-нан бастап 10-ға дейін аралас хор, барлық 4 курс қосылған хор өтет. Одан кейін аптасына 4 рет. Одан кейін 10-нан 11.50-ге дейін, яғни 12-ге дейін партия, жеке партиялармен жұмыс болады. Хордың әрбір мүшесі дауыс күтіміне ерекше мән береді. Орындаушылар шығармашылығына қарай академиялық және капеллалық топтарға бөлінеді. Хорлар бір-бірінен орындаушылық шеберлігі, әндердің репертуары және ән айту үлгісімен ерекшеленеді. Бала күнінен хорда ән айтуды армандаған Олжас Мейірманов осы уақыт аралығында жеткен жетістіктері мен алға қойған мақсаттары жөнінде ой бөлісті. Енді мен хорда өлең айтып жүргеніме 4 жыл болды. Өзім бірінші курстан жаңағы Корея еліне барып келдім, Астана, сосын кейін Ресей. Осы жылдары біз 2 рет Астанаға бардық, Экспо-да өзіміздің 8-ші симфония Малер концертін бердік Алан Бурибаевпен. Және де 30-ші август күні жаңағы Конституция күніне де концерт бердік. Жетекшілер әрбір хор мүшелеріне партиялар мен ноталарды таратып, олардың хорда өзіндік орны мен атқаратын міндеттерін белгілейді. ЮНЕСКО ұйымдастырған бір жарыс болды. Ол Қазақстанның әр қалаларында ұйымдастырды, яғни іріктеу болды. Сол кезде 1.5 мың адам қатысқан, соның ішінен 25-і іріктеліп Алматыға келді. Сол 25-інің ішінде мен болдым. Алматыда да осы 25-нің арасынан 9-ын іріктеп Астана қалып барды. Сол жарыста 9-ын ішінен жеңіп шығып, Құдайға шүкір, осы Алматы музыкалық колледжінде оқып жүрмін қазір. Хорда біз таңертең 8.5-нан 10-ға дейін бүкіл хормен хор орындаймыз. Хор күнделікті жаттығулардан басталады. Хор үшін сопрано партияларының рөлі өте маңызды. Хорда негізгі әуенді аталмыш партия орындайтындықтан, олардың дауыс ырғағы жоғары, бояуы қанық, ал үні қуатты әрі жарқын шығуы шарт. Дело в том, что руководитель... Менің бұл хорға жетекшілік еткеніме 1.5 жыл болды. Осы қысқа уақыт аралығында көптеген талантты жастармен бірлесіп жұмыс істедік. Бұл ұжымды өз уақытында атақты дирижер Ғалымжан Берекешев басқарған. Әрине, 5 саусақ бірдей емес. Сол себепті табиғи таланты барлар мен хорда ән айтуды, жаңадан үйреніп жүрген жандарды өзара үйлестіру адамнан шыдамдылықты талап етеді. Біздің балалардың көптеген халықаралық фестивальдарда жыл сайын үздік нәтижеге қол жеткізгендігін өз басым мақтан тұтам. Республиканский
всех международных конкурсах и фестивалях. Хордың орындауындағы шығармалар адамға ерекше әсер етеді. Дұрыс тыныс алу, музыка ырғағына ілесіп, әріптестерін өзара түсіне білу қасиеті әрбір хор мүшесінің дағдысына айналған. Бексұлтан Нұрланұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Таңғы астайын дайтын уақытта жеткен сыңайлы, Гүлбаршын. Я, дұрыс айтасыз, Арманаға. Олай болса, құрметті көрермен, біз ұсынған ас мәзіріне қарап, сіздерде таңғы ас дайындауға кірісіңіздер. Оның үстіне бүгін ерекше болайын деп тұр. Неге? Өйткені шұжық қосылған таңғы ас болайын деп тұр. Мен шұжықты бала кезімнен жақсы көремін. Кет-кетті деп тұр. Қайырлы таң, достан. Қайырлы таң. Сонымен шұжық қосылған таңғы астың құрамында әлбетте шұжық бар. Солай емес пе? Әлбетте. Шұжықтың екі түрі ма, үш түрі ма? Екі түрі бар. Екі түрі бар. Негізінде үш түрін, төрт түрін, бес түрінде қосылған болып жатыр. Арманның арманы орындалды, шұжық көбейді. Кеттік ендеше. Бізде құрамында қызанағы, салат жапырағы. Салат жапырақтары, шәвел. Жоқ, салат жапырақтары. Және рукола жапырақ. Деп аталады. Кешірім сұраймын, рукола. Сосын бальзамик сіркесі. Неден бастаймыз? Және қандай тапсырма бересіз? Арман ағамызға шұжық берейік, жақсы көретінден. Иә. Қалай тұрау керек? Бұрыс дейін сізге. Басын аяғын алып тастаймыз. Және ортасынан бөлеміз. Және оны тағыдай. Мына жақтарын екі жағын керсеңіз болды. Мына екіншісін дәл солай. Өзің ақ тұрай беруге болады екен ғой, бізді қинамайық. Жасай аласыз ба, Арман? Жоқ, жоқ, мен істей алмаймын. Мен жасаймын да. Ананы сұрасап көрейін, жаңа көрсетіп отқанды. Әкеліңіз. Әлде мен ән салып тұра берейін ба? Таңғасымыз шошық, ұлым болсын бозық, өмір неткен қызық, қалаулайдым ай деп. Иә, дастан екеуміз жасай берейік, Арман аға бізді сүйемелдеп тұрсын әуенмен. Арман аға, ән қайда? Айттым ғой жаңа. Шабытты шақыру керек қой. Таңдасымыз шұжық, ұлым болсын бұзық, өмір неткен қызық. Не деген поэзия, бұл деген ән. Сай енді жаңа тәрелкені алып, жанына. Біздер баярда оркестрмен ұдайы гастрольдік сапарларда жүреміз ғой. Сол уақытта жаңағы түрлі қонақ үйлерінде буфетке барған кезде таңертең бізге бір жаңадай жарты кесе қаймақ пенен сондай піскен шұжық береді. Шұжық әкелді ме? Есіңізге түсті ғой. Мына черек қызанақтарын былай төртке бөлу керек. Әкеліңіз, андағы мен турайын. Арман аға оның шебері. Черей туралдың маманымын мен. Черейдің шебері. Дипломым бар мен. Міне, құрметті көрермендер, сонымен таңғы асымыз бүгін шұжықтың қалай айтсам екен, құрама шұжық. Шұжықты таңғы ас. Себебі шұжықтан таңғы ас, Арман ағаш айтқанда. Себебі бұл Арман ағаның жақсы көретін тағамдарының бірі екен. Мынада екі түрлі шұжықты алдық. Бұдан да басқа түрлерін өздеріңіз жақсы көретін, сүйіп жейтін шұжықтарыңыздың түрлері болса, соны таңдап алсаңыздар болады. Және оны әсемдеп, өздеріңіздің қалауыңызша әсемдеуге болады ғой, иә? Біздің жағдайымызда былай жасадық. Шұжықты ортасынан бөліп, көрерменге көріну үшін. Салат жапырақтары мен черри қызанақтарын бірге араластырып. Өз алдына бөлек салат болады ол. Салат жапырағы және рукола жапырағы Арман ағаның шебер қолымен туралған черри қызанағын турап, оны араластырып. Жаңағы бальзамик сіркесуін. Бальзамик сіркесуін қосып жібереміз. Табаға майды құйып қыздырып қойдық. Енді мына жаңағы ары қарай. Сізге шанышқы алып беремін ғой. Иә. Ох, шіркін. Ең оңай, тез дайындалатын тағам ғой деймін, бұл ешқандай қиындығы жоқ. Кез келген адам дайындай беруге қабілетті. Кеңес дәуірінде өскен балалар үшін шұжық деген негізі сүйікті. Тағамның бірі болып табылатынын білемін, бірақ әйтсе де қазіргілерде жаман көрмейді. Біздің кішкентай ұлымыз қатты жақсы көріп жүр. Сіздің ұлыңыз? Иә. Міне шұжықты табада қылып тұрған майға орып жатырмыз. Егер болса, отты сөндіре беруге болады ғой. Болды.
Бірақ қарап тұрсам, ол осыны жасау ойыма келмей ғой де. Жоқ, үйде жасасақ мынадай әдемі болып шықпайтын сияқты, мына дегенмен. Жоқ, енді бұдан былай шығады ғой енді. Демек, біз біліп алдық қой әдісін. Көрермендеріміз де біліп отыр, жазып отыр сызып дәптеріне. А, вот, былай екен ғой. Бальзамик сусын, жаңағы сірке суын былай қосады екен ғой деп жаңағы. Арман аға, әлеуметтік желіге бүгінгі рецепті сіз жазыңыз. Жазам, міндетті түрде. Себебі сізге ал енді, құрметті көрермендер, мінекей, қалай дедік, салат жапырақтары, рукола жапырақтары, черри қызанақтары. Жоқ, жұрта тұрыңыз, Арман ағаның шебер қолынан шыққан черри қызанағы. Өзім мақтаған дұрыс болмайтын шығар, сіз айтқан дұрыс болды. Және шұжықтың екі түрі. Және шұжықтың екі түрі. Үйіңізде қанша шұжықтың түрі болса, соғырлым біз көп пайдаланылай беруіңізге болады. Демек, біздің шұжықтарымыз дайын болды, астарыңыз дәмді болсын. Ас болсын, ағай. Ас болсын. Мен туралы ойладың ба, бақтар? Құстар әні кеше шалқып жатқанында ойладың ба мені келіп қалдау деп? Бір жолаушы есігін таққанда. Ақша бұлттар жүзсе көкте сенделіп, бұрымыңды сипап өтсе жел келіп, қара жолға қара бұзақ тұрдың ба тәтті үміттің құшағымда кері беріп. Төзіміңді дауыстың ба біттің бе? Ұмытпаса бір келер деп күттің бе? Оңашада жеңешеңнен жасырып маған арнап қол орамал күттің бе? Ұмытпаса бір келер деп күттің бе? Оңашада жеңешеңнен жасырып маған арнап қол орамал күттің бе? Ұмытпасын, қайда жүрсең болы сен? Кешірмет нәзік нұрға бөлесем, маған арнап тіккен болсаң орамал қатқа салып жібермедің неге сен? Жырақ қалған, жылды еске алып бір келі, өткіздің бе мен ойлаумен түндерді? Жазғы кеште қырға жалғыз шықтың ба? Үздің бе сен маған арнап гүлдерді? Үздің бе сен маған арнап гүлдерді? Қайырлы таң, қазақ елі. Әскери борышын қысқа мерзімде өтеуге бола ма? Ал ондай тізімге кімдер ілінеді? Дәл қазір осы тақырып аясында студия мейманы Руслан Бітікбаевпен сұхбаттасамыз. Қайырлы таң, Руслан. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Әскери борышты қысқа мерзімде өтеу мүмкін бе? Сұрақ дұрыс, түсіндім. Яғни болады, Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызмет мәртебесі туралы заңының 12-ші бабына сәйкес азаматтарымыз әскери техника мамандырылған даярлауды Қазақстан Республикасының қорғаныс министрінің мамандырылған ұйымдарында жүргізіледі. Ал енді бұған қандай жағдайда рұқсат етіледі? Бұл тізімге кімдер ілінуі мүмкін? Біздің жағы айтып кеткендей, заңға сәйкес 24 жастан 27 жасқа дейін біздің азаматтарымыз, яғни денсаулығы бойынша жарамды, немесе шектеулі жарамды, оның ішіне 24 жастан 27 жасқа дейін мемлекет 267 мың төлейді. Осындай уақытта жағы алынады тізімде. Ал 24 жасқа дейін білерше, кірмей ме бұл тізімге? Бұрын Қазақстан Республикасының заңын 16 ақпан 2012 заңына байланысты әскери қызмет және әскери қызмет мәртебесі туралы заңына сәйкес 22 мен 27 жаста болған. Қазір уақытта 10-шы маусым 2017 жылы осы заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізуіне байланысты 24 мен 27 болып, 24 жастан 27 жасқа дейін алынады. Өзі арыз жазып және әскери органдарға, жергілікті әскери органдарға жазса жеке арызы бойынша. Қысқа мерзімде әскери борышын өтеу толық мерзімнен несімен ерекшеленеді? Несімен ерекшеленетіні бұл әскери борышын қысқа және мерзімді екі түрі бар. Яғни мерзімді 40 күнде толық бітіреді. Сондан сертификат алып
жаңағы халыққа көрсе, қызмет көрсету арқылы өзінің әскери билетін алады. Қосымша жүктемелер көп болады деген сөз ғой, иә, 40 күннің ішінде. Қысқа мерзімді өтеді, ұзақ мерзімді, яғни нақты мерзімді қызметке көрсету ол жаңағы бір жыл. Бір жылында өзін өтеп шығады борышын. Сол ерекшелігі сол ғана. Басқа анау айтқан ерекшелігі жоқ. Басқа ешқандай ерекшелігі жоқ. Қойылатын талаптар бірдей ме? 40 күн мен бір жылдың арасы үлкен ғой, айырмашылығы. Талаптары борышын өтеушілерге. Енді былай айтқанда қысқа мерзімде ол ол жерде жаңағы бағдарлама бойынша сол барлық мерзімді қызметтегі сияқты, бірақ сағат аздау болады. Жылдам өтеді соны нелер. Жалпы сақадай сай болу керек қой. Ол құбылысқа жалпы қатысатын адам дайындалған кәдімгі бір жыл бойы дайындалушының бір жыл енді үлкен ұзақ мерзімді болған соң ол жерде енді бағдарлама жеткілікті болады. Қалай кіруге болады бұл тізімге? Әскери жергілікті әскери басқару органдарына өзінің арызын жазу керек. Халыққа қызмет көрсету бойынша арызын жазып, сол арқылы тіркеліп, да, орталыққа барып, иә. Содан кейін бірінші жа талаптары бұрын сотты болмау керек. Сөйін жағы сотты болмау, сөйін қылмыстық жауапкершілікке тартылмау керек, иә, сондай талаптар орындалады. И жағы жасы. Арнайы сынақтар жоқ па өтетін? Арнайы сынақтар ондай жоқ. Ондай ешқандай жағы сынақтар істемейді. Тек қана өзінің жағы мен айтып кеткендей, жасы келу керек, өзінің жарамды болу керек. Сол шектеулі осындай не болады. Түсінікті. Рахмет. Ақпаратыңыз үшін алғысымыз білдіреміз. Рахмет. Рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Газет – халықтың көзі, құлағы, һәм тілі. Баспасөз беттерінде қандай тақырыптар қозғалып жүр? Тілшіміздің бейне материалынан біле аламыз. Қайырлы таң, көзі қарақты көрермен. Соңғы жаңалықтар мен ғылымға толы қара шаңырақ ұлттық кітапханадамыз. Бұл жерге ат басын бұрған себебіміз баспасөз беттеріне шолу жасағымыз келеді. Өйткені кезінде Ахмет Байтұрсыновтың өзі газет қазақтың құлағы, көзі һәм тілі демеп пе еді. Ендеше баспасөз беттерінде соңғы кездері не жарияланған екен? Бірге шолу жасайық. Менің алдымда Айқын газетінің 132-ші саны жатыр. Бұл жерде көптеген ауқымды мәселелер көтеріліп, көптеген тақырыптарға мақалалар да жазылған. Солардың бірі соңғы Астанада өткен Оңтүстік Қазақстан облысының мәдени күндері. Дәл осы тақырыпқа газеттің тұтас бір бет арналған. Сонымен осы сандағы ең ауқымды мақала немесе сұхбат деп жазушы Нүсіпбек Дәутайұлының сұхбатын айтуға болады. Естеріңізге сала кетейік, Айқын газетінің ұжымы дәл осы жазушымен сұхбаттасуды әдетке айналдырған. Бұл дәл осы жазушының осы баспасөз бетінде беріп отырған 4-ші сұхбаты. Әңгімелескен Гүлзина Бекташ жазушы Нүсіпбек Дәутайұлына осы бір түрлі кейіпкерлерді қайдан тауып аласыз деген қызық сұрақ қойған екен. Жазушы оған: мен оларды жақсы көремін, олардың жан тазалығына, балалық пәктігін сүйемін деп жауап беріпті. Ал 1990 жылдан бастап шығатын Ана тілі газетінде де көптеген жақсы тақырыптар бойынша мақалалар жазылып қалам тербелген екен. Солардың бірі профессор Ғарифулла Әнестің мақаласы. Ол жерде ұлы журналистикадағы ұмытылмас есімдер деген атаумен мақала жазған. Бұл мақаланы тіпті кейін журналистика мамандығында білім алып жүрген студенттер үшін өте пайдалы дерек болатынына сенімдіміз. Өйткені көптің жадында қала бермейтін, бірақ кезінде келелі іс тындырған журналистердің есімі және олардың қызметі барлығы жазылып сипатталған. Және осы Ана тілі газетінің ұлы дала атаулары айдарында Маңғыстау облысындағы тарихи мекендердің атауына тоқталған екен. Солардың бірі Ащысор. Бұл ойпат екен. Маңғыстау облысының мұнайлы ауданында орналасқан, ал мағынасы сораңды, шөпті, ойпаң деген мағынаны білдіреді екен. Егер осындай еліміздің тарихи жерлерінің атауына қанық болғыңыз келсе, Ана тілінің әр санын тыс қалдырмай оқыңыз.
Және дәл осы газеттің тұтас бір бетін алып тұрған ең ауқымды мақалы кезінде ерлікпен қаза тапқан теңіз тарланы Талант Боранқұлов туралы болған екен. Бұл жерде оның өмір сүрген жылдары қызмет еткен еңбек жолы жазылған және мақала ақын Жұмабек Табынбаевтың Дарашынар деген өлең жолдарымен аяқталады. Бір шумағын сізге оқып берейін. Жарасқан тал бойына әскер киім. Тұр қарап сұлу қазақ ықшам түйін. Көз алмай бейнесінен ойға баттым. Өлді деу сұлулықты қандай ғайын депті ақын. Ал жалпы ұлттық Егемен Қазақстан Республикалық газетінің 171-ші саны түгел экспоға арналған дерсің. Бұл жерде эксподағы ең үздік ерікті. Жалпы экспоның елімізге берген пайдасы туралы ауқымды мақалалар жарияланған. Солардың бірі үш тілде еркін сөйлейтін 1500 еріктінің ішінде іріктеліп үздік танылған ерікті туралы жазылған. Және осы газеттегі ең ауқымды мақала бір бетті алып тұрған бұл академик география ғылымдарының профессоры Әлия Бейсенованың «Экспо жаңғырудың қозғаушы күші» деген ауқымды мақаласы. Бұл жерде «Экспо» қазақ халқының экономикасын, географиясын, табиғатын, мәдениетін жаңғыртатыны туралы жан жақты талқыланып жазылған екен. Қай салада болмасын тендер ойнатылып, тың жобалар жүзеге асырылады. Осындай байқауларға қалай қатысуға болады? Арнайы мамандардан сұрап көрейік. Бүгін бізде қонақта тендер компаниясының департамент басшысы Қайрат Қаныпбекұлы. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Қайрат. Жалпы тендерлардың ұйымдастырылу мақсаты қандай? Жалпы тендер дегеніміз не, сол жайлы айтып берсеңіз? Мемлекет ұйымдармен ұлттық компаниялардың өздеріне қажетті жұмыс мемлекеттік функцияларын қамтамасыз ету үшін тауарларды, жұмыстарды, қызметтерді сатып алу керек. Сол жаңағыдай тендерді орындаушыларға конкурс жариялайды ғой. Бір жылға бөлінеді ақша. Қараңыз, Қайрат Гүлбаршын және Арман Бұл үшіміз біз бір кәсіпорын құрдық делік. Біз сол тендерге қалай қатыса аламыз? Қазіргі заманда мемлекеттік және ұлттық компанияларының тендерлері көбісі электрондық түрде өтеді. Бізде жеке кәсіпкерлерде, және жауапкершілік шектеулі серіктестерде электрондық цифрлық қолтаңба бар. Сол арқылы олар сол мемлекеттік порталдарда немесе ұлттық компаниялардың өздерінің порталдарында қатыса алады. Біз демек қолымыздан бірден келу керек шығар біздің өзіміздің. Әрине. Мысалы біз өнермен, құрылыспен, сауда саттықпен басқа мен. Мысалы сіз мына мемлекет тауарларды мысалы былай тез арада бір өнім берушіден сатып ала алмайды. Оны тек қана жаңағы планмен арқылы сатып алу керек. Мысалы ол бәрі халықтың қаржысы дегендей сияқты болады. Оны ашық түрде олар өткізу керек. Сол үшін ашық түрде өткізіледі. Оған жеке кәсіпкер, жауапкершілік шектеулі серіктестер бәрі қатыса алады заңды түрде. Ал көбінесе соның ішінде қандай жобаларға тендерлер көбірек жарияланады? Сатып алу жоспарына байланысты. Мысалы, неше түрлі үлкен бағдарламалар болады. Мысалы, жақын арада ақпан айда универсиада болды ғой. Ол да тендер арқылы кәдімгідей ойнатылып, жүзге асылды соның бәрін жасау үшін. Ол бәрі қағазды түрде статистика арқылы бәрі тексеріледі. Сол үшін осы жағынан мемлекетке ол өте тиімді. Барлығы заңды түрде? Жеке кәсіпкерге тиімді келілерге болады ол. Негізгі табысы болады, мысалы. Көп құрылыс компаниялар. Тапсырсалады ғой? Қатысады, тұбалады.
өзіне негізгі табыс болуы мүмкін. Кейлерге жаңағы қосымша табыс болуы мүмкін. Бәрекелді сұхбатыңызға көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Осылайша бағдарламамыздың бірінші бөлігін аяқтаймыз. Әрі қарай әріптестеріміз жалғастырады.